Допинг тауына алинген қазақстандық ауыр атлеттер Зульфия Чиншанло, Майя Менезен және Светлана Подобедова Лондон Олимпиадасында ұтып алған алтын медальдарынан айрылды. Бұл туралы Халықаралық Олимпиада комитеті мәлім етті. Естеріңізге сала кетейік, 2012 жылғы чемпиондардың сынамасын қайта тексеру кезінде зілтеміршілердің ағзасынан тыйым салынған дәрі-дәрмек іздері табылған болатын. Халықаралық Олимпиада комитетіне қарасты тәртіптік комиссияның шешімімен атлеттердің нәтижелері күшін жойып, спортшылар олимпиаданың алтын медалінен де кері қайтарып береді. Енді оларға қандай жаза қолданатын халықаралық федерация анықтайды. Сонымен қатар 2008 жылғы Бейжің олимпиадасында еркін күрестен күміс жүлдегер атанған Таймураз Тагиев те допингпен ұсталып, жүлдесіз қалды.